Assalamu alaikum kazak eli. Menim esim Kuat Polat. Almaty kalasında turamın. Osu video öndeudü Oğuz Doğan ağamızın YouTube arnasına arnaymın. Dostlar, biz osu Kazakstan Respublikası'nın belsendi azamattarı, onun içinde 14 kalasının belsendi jigitleri kosılıp Tıl Maydanı kozgalısını açtık. Tıl Maydanı kozgalısı nemen aynalsadı? Tarihin aytıp şıgayın. Bul ana kazak tilimizde korgagan azamattar, son şimdi Ruza apamız var, Pavlodar qalasının tırgını. Oğuz Doğan bağırımız var, Astana qalasının tırgını. Abzal Kıspan bağırımız var, Oral qalasının tırgını. Kazak tilinin advokatı deyip esetteyimin. Etkeni tarihta osu kazak tiline katıstı birinci ret sotka bergen Türkiye azamatı jäne son advokatı bolgan Abzal Kıspan bağırımız bolat. Osu Kazakstan tarihinde en birinci ret osu ana kazak tilimizde ayağısı kılmay sonu korgap jäne sotta jenip şıkkan bir de bir azamatımız Oğuz Doğan ağamız bolat. Jäne advokat Abzal Kıspan. Bul endi bası ары карай айтайын. Осы Қазақстан Республикасының ата заңымызда жазылған мемлекеттік тіл қазақ тілі. Және бүкіл мекемелерде, мемлекеттік мекеме, жекеменшік кәсіпте, дүкендерде, супермаркеттерде бүкіл көрнекі ақпарат және бүкіл салада мемлекеттік қазақ тілі қолданылады. Және онымен қатар орыс және басқа да тілдер қолданады. Бірақ мемлекеттік тіл тек қана қазақ тілі болып есептеледі. Ата заңымызда сол шегеленіп жазылған, айтылған. Бірақ өкінішке орай бізде дүкендерде, мемлекеттік мекемелерде қазақ тілінде қызмет көрсетпейді. Қазақ тілі заңнамасы бұзылып жатыр. Біз соған шыдамай осы тіл майданы қозғалысын аштық және сотқа беру процестерін бастап кеттік. Өйткені әрбір Қазақстан азаматы ұлтына қарамай дүкенге келгенде егер де ол жерде орыс тұрсын, кәріс тұрсын, қазақ тұрсын, егер де мемлекеттік қазақ тілінде қызмет көрсетпесе, бұл деген заң бұзушылық деп есептеледі. Сондықтан әр бір Қазақстан азаматы сөз жерде 102-ге хабарласа полиция қызметкерін шақыруға толық құқығы бар. 102-ні шақырып сөз жерде арыз жазып мен жерде ақпарат тек Ресей Федерациясының тілінде деп жазуға болады. Және де арнайы осы заңдық кеңесімізді береміз. Қолымыздан келгенше осы видео үндеудің астында тіл майданы қозғалысының WhatsApp нөмірі бар. Хабарласыңыздар. Қазақ халқым, осы ата-бабамыздан қалған аманат қазақ тілі. Және біз қазақ ұлты ретінде осы жерімізді тек қана қазақша сөйлеп қана қазақ қана болып қана осы егемендігімізді сақтай аламыз. Соны естен шығармаңыздар. Және қараңыздар, бұл деген сепаратизм. Қазір көбісі қазақ тілді менсінбейді. Я не обязан на казахском разговаривать деп айтады. Бұл қазір сепаратизм. Қазір қазақ тілін, мемлекеттік қазақ тілін мойындамай отыр. Ертең ән-ұранымызды мойындамайды. Ертең қазақ туымызды мойындамайды. Сондықтан бұл
қауіпті нәрсе. Негізі бұнымен КМБ айналысу керек. Өйткені мынау мысалы казачество бар ғой, иә. Солар мынау осы Қазақстан Республикасының азаматтары бола тұра орыс ұлты. Қостанайда егемендіктің 16 желтоқсанда жиын болғанда әнұран ойнағанда Қостанай қаласының орыс азаматтары әнұранды мойындамай қолын жүрекке ұстаған жоқ. Бұл деген сепаратизм. Олар қазір қазақ тілін мойындамай жатыр, әнұранын мойындамай жатыр. Ертең егемендігімізді мойындамайды. Сондықтан достар, негізі бұл жұмыс прокуратураның жұмысы, тілдер басқармасының жұмысы, бірақ олар жұмыс істемейді. Біз оларға хат жаза-жаза шаршадық. Және прокуратура органдары сол жерде айыппұл салуға құқықтары бар. Бірақ олар қорқады. Неден қорқатынын біз білмейміз. Сондықтан достар, осы істі өз қолымызға алайық. Бүкілі заң аясында жүреді. Былтыр біз сот процестерін бастап кеттік. Сондықтан достар, халық болып осы қазақ тілімізді сақтап қалайық. Осы тіл майдан жобасына тек қана осы Қазақстан азаматтары ғана емес, бізді Монголиян қазақтар қолдап жатыр. Американ қазақ жастары қолдап жатыр. Ресей Федерациясының қазақтары апта сайын хабарласады. Сондықтан достар, осы жалғыз аманатымыз қалды. Бұл қазақ тіліміз. Осыдан айырылсақ бітті. Сондықтан достар, осы тіл майданы қозғалысына қосылыңыздар. Есік ашық. Қалай заң аясында жұмыс істеуге, іс әрекет жасауға үйретеміз. Тәжірибеміз Құдайға шүкір бар. Сондықтан достар, осы YouTube арқылы сіздерге үндеу жасап жатырмын. Бізде де өз YouTube арнамыз бар, Тіл майданы деген. Оған жазылыңыздар. Және мына WhatsApp нөмірі бар. Қандай да бір сұрақтарыңыз болса, хабарласыңыздар. Аман сау болайық, осы індеттен аман сау қазақ елім саулығып шықсын деп дұғадамыз. Сау болыңыздар қазақ елі. Қазақ тілі жасасын.